Тіл тағдыры ел тағдырымен бір тұтас болғандықтан, оның мәңгі жасауы халықтың ұлттық құндылықтарын жоғарғы дәрежеде дәріптеуінен бастау алады. Қазірде қазақ тілінің дамуы қарқыны жаман емес. Елімізде мемлекеттік тілде еркін меңгергендердің қатары да артып келеді. Дейік, дәлел болсын, статистикаға сүйінсек, облыстың 93.6% қазақ тілін меңгерген. Бүгін Мирас аймақтық кеңесінде тіл мәселесі талқыланды. Әріптесім Зерке Тазабаева толығырақ тарқатып айтсын. Қазақ тілінде сөйлейтіндердің саны артқан. Мәселен, аймақта мемлекеттік тілді меңгерген халықтың үлесі 93.6%. Бұл көрсеткіш облыс тұрғындарының еркін жазып сөйлей алатын деңгейге жеткендігін білдірмейді. Толық меңгергені тек 74%. Ал өзге этностар арасындағы қазақ тілін игеру деңгейі 77%-ді құрайды. Биыл бұл саланы дамытуға 222,5 миллион теңге бөлінген. Тіл саясаты жоспарлы түрде жүруде дейді жауаптылар. Тараз қаласында біздің өзіміздің облыстық оқыту орталығы оқытады. Бізде мынау не деп отыр? 4 аудиториясы бар. Бүкіл техникалық жағдайлардың барлығы жасалған. Қажет кезде біз барып оқытамыз. Мысалы, еңбек ұжымдарынан өтініштер түседі. Соларды мысалы сол өздеріне ыңғайлы болу үшін сол мекеменің өзіне барып оқытамыз. Немесе топ жинақтап 100 сағат стандарт бойынша аптаның 5 күнінде. Облыста мемлекеттік тілді оқытудың жол картасы бекітілген. Жоспарға сәйкес, биыл қазақ тілін меңгерушілердің қатары тағы 40,050 адамға толығады. Ал қазы онлайн мобильдік қосымшасымен 5,000-нан астам адам қазақ тілінің абыр деңгейін өз бетімен оқытуда. Балабақшадағы бүлдіршіндердің де 91%-ы қазақ тілінде алғашқы сауаттарын ашқан. Әйткенмен аралас тілді мектептердің саны жылдан жылға артуы алаңдатады. Балалардың әлі буыны бекімеген. Қабырғалар қатпаған кезде сынынды болады ғой. Енді жаңа айтып отырым, 500-ге жуық мектептің, мысалы 33 мектебі, 33% аралас мектеп. Дегенмен, ресми ақпараттарға сәйкес, қазірде өңірде қазақ тілінде білім беретін мектептердің саны едәуір артқан, нақтысы 327-ге жеткен. Орыс тіліндегі мектептің саны 15-тен 4-ке азайған. Назерке Тазабаева, Асылжан Шымкент, Айқын ақпарат.